Ал Нұр-Султанда дәл осы карантин талаптарын орындамаған жеке және заңды тұлғаларға 134 миллион теңгеге жуық айыппұл салынған. Бұл бағыттағы шаралар алдағы уақытта қатаңдатылады. Құрамында санитар мамандар, әкімдік пен полиция өкілдері бар шұғыл топтар сауда орындары мен жабық базарлардың жұмысын тексеріп жатыр. Нәтиже көрсеткенде елорданың өзінде қарапайым ережелер сақталмайды. Сіз бірінші көрдіңіз ғой, деймін бұны. Сауда орындарының кіреберісінде кәсіпкердің немесе келушілердің дене қызуын өлшейтін құрал болуы міндетті. Демалыс күні есігін айқара ашқан Алаш базарында олай болмай шықты. Сатушыда құрал бар, бірақ қолданып көрмеген. Жақын маңдағы Шарын базарында бас дәрігердің талабын бұзған. Қаулыға сәйкес жабық базарларға демалыс күндері жұмыс істеуге тыйым салынған. Алайда мұндай талаптарды орындамай отырған сауда орындарының бірі осы. Мұнда көкөніс пен жеміс-жидектің саудасы қызып тұр. Күннің суығына байланысты ішке кіріп жатыр. Енді осы жолдан бастап только сырттағы істейтіндер істейді, іштегілер істемейтін болады. Тексерістер келді, енді сол қойған талаптарды орындауға тырысамыз. Санитарлық талаптарды сақтамаған шағын және орта бизнес иелеріне 30-дан 310 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл қарастырылған. Ережеге бағынбаған келушілер де жазадан құтылмайды, дейді рейд ұйымдастырушылары. Мысалы, көпшілік жиналатын орындарда ара қашықтық сақтау аса маңызды. Жеке тұлға болсын, кәсіпкерлік орындарға болсын, ол 1,5 метр дейміз. Одан кейін мына бетперде кию тәртібі. Одан кейінгі санитайзерлардың болуы. Жеке тұлғалар мен кәсіпкерлерге 627 айыппұл салынды, әкімшілік айыппұл. Оның өзі 133 миллионнан жоғары. Ал демалыс күндері есігін тарс жапқан сауда үйлері көпке үлгі. Ашық базарлардағы кәсіпкерлер де ережелерді орындауға тырысып бағуда. Ауру бір-біріне жұғып кетпес үшін осылай маска сақтану ретінде тағып жүрміз масканы. Антисептигіміз бар. Кіріп атқан клиентке де айтамыз: маскамен кіріңіздер. Әр адам өзін сақтамаса кім сақтайды? Әрбір адам өзін өзі сақтаса құқығын бүтін орымайды. Ұйымдастырушылардың сөзінше демалыс күндері жұмыс істеген базарларда орынды жалғалушы кәсіпкерлер жазаға тартылмайды. Айыппұл басшылыққа салынады. Талапқа бағынбағандар тиісті органдарға түсініктеме беруге міндетті. Дарын Сағитов, Дәулетбек Абдрахманов, Қазақстан ұлттық арнасы.